Үйрілген сары алтындай сарығымыз, ауруға ем, сауға қуат дәріғымыз. Жамбыл жырау осылай деп баға берген ұлттық сусын 21-ші ғасырда да сұранысқа ие. Қордайда шаруалар қымыз өндірісін жолға қойып, табысты кәсіп жүргізіп келеді. Қарасай ауылдық округінде сауын бие байлаған, тау баурайын ен жайлаған шаруашылық жайлы келесі сюжетте. Қанат Сұлтанғазиев бала жастан әкесіне көмектесіп, бие байлап жылқы баптауының қыр-сырына қаныққан. Енді ата кәсіпті жалғастырып, оны табысты өндіріс ретінде жалғастырып келеді. Қазақта жеті қазынаның бірі саналатын жануардың тектілігі бір бөлек. Оны күтіп баптауда ерекше ептілік керек дейді шаруа. Осы кәсіппен әке шешем байланысқанда 3 биеден 4 биеден бастаған. Қазақстанда Құдайға шүкір өздеріңіз көріп отырғандай 30-40 биеден бие байлаймыз. Bir günde 60-90 litrede ötküzemiz. Çağılığı ötküzemiz. Kordaya'a, Almaty'a sorumluluklar öte köp. Osı kasıp özünün ar-aray jalgastıruğa tırısıp atır. Kımız öndüretin şaruaşılık bugünde қанатын кеңге жайып келеді. Ауылдың қымызы Қордай өңірінен бөлек Тараз, Алматы, Нұр-Сұлтан, Қызылорда қалаларына да сатылады. Мұнда ең бастысы сапаға көңіл бөлінеді. 30 биені сауу оңай емес, сондықтан арнайы аппараттар қолданылады. Жазғы маусым күнінде 100 литрге дейін қымыз дайындалады. Шаруа қожалға бұл бағытта жұмысты 12 жыл бұрын бастаған. Ол кезде небәрі 3 бие болыпты. Шаруашылықтың көкжиегін кеңейту үшін мемлекеттік бастау бизнес бағдарламасы аясында жеңілдетілген несие алды. Соның арқасында мал басын көбейтіп, қымыз өндірісіне бет бұрды. Шаруасын жиратқан кәсіпкер енді қымыз өндірісінің өркендеуіне де үлес қосып, бірнеше адамды жұмыспен қамтып, ел дамуына өзіндік үлес қосып келеді. Жалғас орынбасар Айбек Нәкен, Жамбыл Ньюс.